Сәлем, достар! Арнамызға қош келдіңіздер. Борсық майы ертеден бері халықтық емде кеңінен қолданылып келеді. Әсіресе борсық майы өкпе туберкулезі, өкпенің қабынуы мен созылмалы бронхит, асқазанның ойық жарасы, 12 қарыс ішек аурулары секілді көптеген қауіпті ауруларды емдеуге жақсы нәтижелер береді. Борсық, аю майларының пайдалы болуы олардың қыс бойындағы ұйқы кезінде бойларына көптеген пайдалы заттарды май түрінде жинауы екен. Ол майдың құрамында жартылай құнарланған май қышқылдары, ол ағза тіндерін тамаша қоректендіреді. Қатерлі ісікті болдырмайтын олеин қышқылдары зат алмасуды жақсартады. Түрлі минералды заттар, А дәрумені онкологиялық ауруларды ескіртеді, шаш пен терінің, тырнақтың қалыпты жағдайын сақтайды. В дәрумені ағза үшін ең қажетті өмірлік қуат көзі. Сіздермен бірге болған Пайдалы ақпараттар каналы. Келесі видеода кездескенше сау саламат болыңыздар.